Тұрғындармен кездесу барысында қала әкімі Бақытжан Баяхметов шаһар жұртшылығына атқарылған жұмыстар бойынша есеп беріп, алдағы жоспарларымен таныстырды. За это время провели 178 встреч с населением. Осы уақыт ішінде біз халықпен 178 кездесу өткіздік. Бұл шағын аудандар бойынша менің чатыма жазған азаматтардың өтініштері бойынша жасалды. Семей қаласы әкімдігінің сайтына да хаттар келіп жатады. Осылайша қала тұрғындарымен 136 кездесу, ал ауылдық округтер мен кенттерде 42 кездесу өткізілді. Міне осы кездесулерге сәйкес жалпы өткен жылы біз жедел немесе қысқа мерзімді сипаттағы бағдарламаны іске қостық. Біз қойылған сұрақтарға қатысты барлық қажетті ақпаратты жинаймыз және инфрақұрылымды дамытуда қолданамыз. Жиын барысында осы аумақтың өзекті мәселелері көтерілді. Олардың бірі сапалы жарықпен қамтамасыз ету. Аяулы Мұхаммед Қалиева Мұрат бір саяжайынан 2 ай бұрын үй алған екен. Алайда үйлері жаңа баспаналарына көшпей жатып, жарықсыз қалған. Оны қайта қостыру үшін кооператив төрағасы 100 мың теңгеден астам қаражат сұрап, оны өзінің жеке шотына аудару керектігін айтқан. Платный түрі 63 мың теңге дейді, одан кейін өздері пломбыны сырғат етіп кеткен, біз келмей тұрып, соған 30 мың теңге. В общем, барлығына 100 мың теңге менен требовать етіп жатыр. Ол договорда электронный түрін маған жібермейді, барып келіп қоясыздар дейді. Ол мен Мұраттардегі барлық жаңағы істермен сөйлесіп шықтым, негізінде барлығы ол А первичный вообще более бесплатно. Здесь получается 100 тысяч, но это куда? Надо будет пригласить Мурат Алиге, Байланса, Мурат Али, Мурат 2. Где? Джамин Айтбо, Омар, Жоловский, это окружат на народ, Ташни Масихтар, Ажасал, там где друг, солнечный город. И кеду, или пережили собор, будете Джамин Джардай, да? Бұдан өзге оңалту орталығына жөндеу жұмыстарын жүргізумен жол жөндеу барысы көтерілді. Мен өзім, Рексуа деген аудында тұрам. Сонда жарып келді жолға, бүкін жолдың бойына. Жол жасалды халықы дейсі. Енді біздің ажағымызда Ақсары деген аймақ бар. Олда қолғалым жаттан естіп жатырмыз. Соған Ақсарыға жол салынса дейміз. Үйтон онда да 40-50 отбасы тұрады. Олашыда мұнау жұмысқа келекші әкен алып жатыр. Менікі Айтай деген жеке сұрақ емес, қала бойынша жасалып жатқан жұмыстар жөнінде. Компасшылықтың шақтар жасалатынбыз ғой. Жасап біттік, осыған қазір адамдар бейін 500 жасын жатқан бейін. Анжақта 1200 жасын бар. Онымен қатар жаңа сіз айтпақшы адамдар болып жатты, ескі жағында тұрып жатыр. Сондықтан сұрағыңыз орынды, әрине олда қаралатын болады. Бірақ енді бейін өзіңді жасап береді деп айта алмаймын. Сонымен қатар кездесу барысында балғын оңалту орталығына жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін қаражат бөлу қажеттігі айтылды. Бұл ретте шаһар басшысы жаңа облыс құрылып жатқандықтан тамыз айына дейін күту керектігін жеткізді. Кездесу соңында Бақытжан Баяхметов тұрғындарды жеке сұрақтар бойынша қабылдады. Рүстем Қайратұлы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.